Ақмола облысының шаруалары көктемгі дала жұмыстарына кірісіп кетті. Биыл аймақ диқандары 4 миллион 700 мың гектардан астам жерді игереді. Егістік алқаптарының 90%-на дәнді дақылдар себілмек. Биыл жалпы өңірде егін науқанына 16 мыңнан астам трактор, 17 мың дән сепкіш пен өнімділігі өте жоғары 1 мыңнан астам егін себу кешені қатысады деп күтіліп отыр. Ал облыстың тұқым қоры 522 мың тонна. Сондай-ақ биыл диқандарға жалпы сомасы 10 миллиард 700 миллион теңге субсидия бөлініпті. Бұл шаруаларға гербицид, минералды тыңайтқыштар және тұқым сатып алуға көмек ретінде берілмек. Ал жеңілдетілген бағадағы дизель отыны қазір барлық шаруашылықтарға үлестіріліп жатыр. В этом году мы уменьшаем площади пшеницы. Биыл біз егістікті әртараптандыру үшін бидай алқаптарының аумағын аздап қысқартып, майлы дақылдардың үлесін арттырамыз. Қазір техникаларымыздың барлығы сақадай сай дайын тұр. Ауа райы құбылып кетпесе, егін себуді 15 мамырдан бастаймыз.